алейкум көпшілік өте маңызды өте шұғыл хабарлама мына қытайдың консулагер түрмелерінде фашистік консулагер түрмесі аталмыш қайталай саяси тәлім тәрбие орталығы дегенде қамалып шыққан немесе өзінің үйінде өзі үй отырған әйелдердің ішінде мәжбүрлі түрде ә, стерилизация қытайдағы қазақтардың тілімен айтқан кезде ұрық жолын буып тастаған әйелдер болса бізбенен шұғыл түрде хабарласыңыз ә, бұндай әйелдер мәжбүрлі түрде жасалған үкімет мәжбүрлеп қысып қыспаққа қалып сен ұрық жолыңды буып тастаймыз ә, деген болса енді болды сен екі бала тудың немесе бір бала тудың ары қарай бала тумайсың ә, немесе бір бала аламын деп бір мәжбүрлі куәлік алдырушы еді ғой жаңағы немесе бала алмаймыз деп жаңағы жаңағы озат үлгілі кадір жасаймыз дегенсе кейбір жаңағы жастар біз бала алмаймыз деп оған жаңағы бір сыйлық беруші еді ғой біз балалы болмаймыз деп немесе екі балалы болған үкіметтік қызметкерлерге бір озат жұп дей ма сондай бірдеңелерін беруші еді ғой соларды жаңағы әйелдердің жаңағы балалы болу қабілетінен айыратын бір операция жасап оны қытайдағы қазақтар жаңағы ұрық жолын буып тастапты Ө, жаңа анау мынау деп айтады енді соны мына орысша ағылшынша стерилизейшн дейді стерилизация жасау сондай әйелдер болса қытайша же шу, -шу дейді жюи деген ендігәрі балалы бола алмайтын операция жасаған қазақша жалпақ тілмен айтайықшы ендігәрі ұрпақ сүйе алмайтын қылып операция жасап тастаған ота жасап тастаған әйелдер болса бізбен хабарласыңыздар ә, бұндай әйелдер егер олда жаңа тексеріледі медицинада дәлелденеді бұндай әйелдерге жаңа қазір біріккен ұлттар ұйымынан тартып мына ірі адамдық құқық ұйымдары өте жаңағы қызығу танытып тұр бұл қытайда қазір сол жердегі жасап жатқан сол жердің ежелгі иелері байырғы тұрғындары болған қазақтар ұйғырлар өзбек қырғыз татар тәжіктерге солардың әйелдеріне қазір мәжбүрлі осыны жасап жатыр екен тіпті өте сирек бірақ келген мәліметтерде еркектерге де сол еркектік ұрық жолын буып тастаған операциялар болып жатыр екен осы ә, бұны кәзір геноцид деп дәлелдемекші сондықтан біз сол жақтағы туыстуғандарымызды, қандастарымызды құтқарамыз десек мәжбүрлі түрде ұрпақты болу балалы болу қабілетінен айыруға қыстаған мәжбүрлі түрде ұрпақ сүю қабілетін тиятын тоқтататын операция жасаған яғни стерилизация жасаған ұрық жолын буып әйелдер бізбен шұғыл түрде хабарласыңыз Ватсапқа тіке жазыңыз жаңағы ұрық жолын буып тастады мені балалы болу қабілетімнен айырды бала сүю қабілетімнен айырды деп жазып тастаңыз болды біз өзіміз хабарласамыз енді бұндай әйелдер егер уақыты қысқа болатын болса оны еуропа америкаға апарып ол әйелдерді емдеп қайтадан балалы болу қабілетін қалпына келтіруге де тырысуға болады деген сөз бар сондықтан бізде бұдан ілгері бұндайды тек жаңағы құпия бізге ақпарат берген әйелдерде бұдан ілгері бар болатын құпия ақпаратта олар ашыққа шығудан қорққан. сондықтан ә, бұндай әйелдер қыздар болса ә, ашыққа шықпайым десеңіз құпиялығыңыз сақталады абсолютті түрде құпиялығыңыз сақталады жарияланбайды бірақ сіздің ақпаратыңыз жаңағы жарияланбау шарты келісім шарты бойынша шетелдің еуропа мен американың осы адамдық құқық ұйымдарына жіберіледі сондықтан бізбен хабарласыңыздар бұл енді 100% геноцид қынадай қыру тұқымын тоздыру біздің қазақтарға жасап жатқан геноцид бұл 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 енді екінші дүниежүзілік соғыстағы еврейлердің 6 миллионын немістер қырып тастаған сияқты тағы басқа да адамзат тарихындағы үлкен геноцидтар сияқты көз алдымызда осы біздің осы өркениет заманымызда біздің көз алдымызда істелініп жатқан геноцид ол ұрп, ұрпақты болу балалы болу қабілетінен айырғаннан кейін бітті ғой ары қарай өмірдің несі қызық болды сондықтан осындай әйелдер қыздар әпке қарындастар бізбен хабарласыңыздар бұның еш ұяттығы жоқ сөкеттігі жоқ бұл қырғын яғни сіз көрдіңіз бір жерде үлкен қырғын жүріп жатқан сіз соның тіке зардап шегушісіз немесе осындай ә, әйелдерді білесіз енді сіз соны бізге айтыңыз біз сол арқылы сол жердегі қандастарымызды өзіміздің қазақтарымызды бауырларымызды құтқарып қалуға тырысамыз жақсы осындай дәлел фактілерді бізге беріңіздерші құрметпен серіжан біләшұлы біздің телефондарымыздың барлығы анау ә, астындағы каналда ә, Ютуб каналында ата жұрт қазақ үмен рөттісті айтылған бұл, сонда да мен енді кәзір оқып жіберейін. себеп бұның аудиосында таратуға тиспіз. Сіздер мұна телефонда сергжан біләшілі 8700... Ә, қалай етмейкі? 8 775 084 55 33. Қайталап айтам сергжан біләшілі 8 775 084 55 33. Әм, бегзат 8, 707, 604, 7396 96, Абылхайр 8, 775. 666, 11, 23 тәуелетчан 8, 701, 178, 68, 68, 68, тілек 8, 702, 639, 88, 82, гүлжан 8, 707, 280, 58, 78, 8, 747, 141, 22, 26, қалман 8, 707, 853, 12, 41, мелатқан 8, 702, 772, 49, 93, нұрғали 8, 771, 416, 41, 50 қалмырат 8, 707, 942, 62 31, қапар 8, 707, 701 382 01 90 Ермек 8 778 738 63 55 Оралбек 8 700 564 622 Осы нөмірлерге қабарласыңыздар Ватсаппен жасыңыздар жақсы себебі біз ә, жұмыс жағдайында кейде телефондарымыз бос болмайды Мысал бүгіннің өзінде біз шелекте жүрміз шелекте міне кәдім ғауыл міне шелекте міне ауылда жүрміз ә, Бұнда кәзі міне ә, Германияның бір телеканалына қажетті осы қытайда қорлық көрген жаңағы қытайдың концлагерін көрген мәжбүрлі құлдық зауытта жұмыс істеген бір отбасы екіге айырылған осындай фактілерді жаңа германия телеканалы жариялайтын болып отыр соның соның жаңағы құжатты документальный фильмін қазір міне біз енді осы міне жұмыс осы күнде күнде міне бір күнде екі үш сұхбат аудио сұхбат аудару wватсап группада отырып интервью алғызып жатырмыз ана франция лемондемен әлі жалғасып жатыр ана жерінен айырылған қазақтар туралы сосын анау жаңағы үйіне қытайды мәжбүрлі қондырған қазақтар туралы міне лемонды әлі сұхбат жалғасып жатыр одан кейін өткенде жаңағы кімнің канададан келді қазір тағы канаданың біреусімен сөйлесіп жатырмыз осы сіздерге осы видеоны сөйлесіп жатқан кезде қазір нью йорк таймспенен таңнан бері үзіп жолып, үзіп жолып сол жаңа сұхбат беріп отырмыз осы жалпы ақпарат туралы енді мына ақпаратты сіздерге өтініш Осын аудиоға да айналдырып видеоға да каналдарыңызға да салып фейсбуңізге де салып мына әсіресе қиыр ауылда тұратын туыс туған таныс біліс жерлестеріңізге өздеріңіз ба, жеткізіп қоңырау шалып айтып ә, біледі ғой мына қытайда бір бір бала туған екі бала туған әйелдердің ұрық жолын буып тастайды бітті сосын ары қарай бітеді тас болып бітіп қалады ары қарай бала сүймейді еркектердікінде сондай технология бар бала сүймейсің деп тастаған жалпы бұл енді осы сұмдық енді стерилизация жасау ұрық жолын буу ұрпақты болу қабілетінен айыру қазақша айтқанда ұрпақ сүю қабілетінен айыру отасы осы ұрпақ сүю қабілетінен айыру отасы жасалған барлық еркек пен әйел бізге хабарласыңыздаршы бүкіл адамзат бізге қарап тұр бүкіл жер шары бізге қарап тұр қытайда қорлық көріп жатқан 3 миллионға жоқ барлық исі мұсылман қандастарды құтқару тек біздің ғана қолымызға қарап тұр айналайындар сондықтан мынау еркіндікте жасап жүрген қытайдан келген қазақтар айналайын қазақстанда еркіндікте өмір сүріп жасыңдар қытайдағыдай қысым жоқ ә, мұнда дініңе еркіндік сөзіңе еркіндік бірақ сен ана жақта қорлық көріп жатқан жаңағы тар есік тас босағада жатқан бауырларыңды ұмытпа кеше ғана бізге кеше ғана бізге талдықорғаннан келіп бір жігіт бекзат мақсұтханұлы мен маған серіжан біләшұлы екеуміздің ортамызда отырып камераға түсті міне үш рет төрт рет сұхбат беремін деп қорқып тайқып ең соңында кеше келіп өз еркімен келіп сұхбат беріп кетті қанша күн он жеті тәулік па асып қойған он жеті күн асып он жеті тәулік қолын кісендеп қабырғаға тік тұрғызып қойған 17 жеті тәулік не отыра алмайды не жата алмайды күніне үш уақыт тамақ кезінде ғана жарты сағаттан уақыт береді болды қалған он жеті уақыт қолын артына қайырып артына қайырылған кісенді қабырғаға іліп қойған сонда не отыра алмайды не тұра алмайды жүрелей алмайды тізелеп отыра алмайды сол қабырғада салбырап тұрған қабырғасы құлағының түбінен дәу да, жаңағы бір метрлік дауыс зорайтқышты бір квадрат метрлік үйге қамаған қалғып кетсем жаңағы дауыс орайтқыш сигнал беріп құлағымды жарып жібере жаздайды сөйтіп миымнан айырды дейді шаш түсіп қалған бейшараның міне осы фактіні алып отырмыз біздің жұмысымыз міне енді бұл фактінің бәрі бүкіл еуропа америкаға кетеді біз неменеге жан алып жан беріп жүрміз неменеге түнгі сағат үшке дейін сұхбат алып жүрміз анау қастер мен мұсаханды тағы мәселесін көтеріп жатырмыз неге енді ары қарай санаулы күндерден кейін олардың қазақстанда тұру құқы болмайды енді оны көтеруге тиіспіз ғой жоқ анаған мынаған жақпай қаламыз мынаны битсек мынау жек көріп қалады ойбай деп біз жекелеген бір адамдардың ортасындағы жекелеген олардың бір бірін бірі жек көргеніне бола қастермен мұсақанды құрбандыққа шаламыз ба бізге қастер мен мұсақанды алып қалудан басқа мақсат жоқ бұл мақсатта біз жүз адамды ренжітіп мың адаммен жау болуға дайынбыз бізге тек кім көмектеседі сол керек болды көмектесе алмайсың ба былай тұр жолдан былай тұр деп айтамыз сондықтан қастер мен мұсаханға жүз ә, адвокат болса да артықтық қылмай. жүз адвокат жүз түрлі жағынан көмектессін жүз адвокат міне болды бізге тек екі қазақты қор қылмай қазақтың намысын жерге таптамай қытайға жібермей алып қалсақ болды бұл жолда біз бәрімен одақтасуға дайынбыз бұл жолда біз бәрімен жауласуға дайынбыз мақсат тек қастер мұсахан мен мұрагер әлімді алып қалу сондықтан басқа ұсақ түйек анау мынау бай балам сай балам әйткенде бүйткенде деп жаңа қытайдың қазақтарын жамандап анау мынау деп ана сайрагүлге жала жапқан барлық қылықтарыңды доғарыңдар ұялсаңдар үй ұяттарың намыстарың болса тарихта адамзат алдында қарабет боласыңдар ертең бір жақсы заман келеді демократиялық заман келеді сол кезде бүкіл қытайдың қылмысын ашқан адамдарға қарсы жұмыс жасағанның бәрі соттың алдында жауап беретін күндерің болады бүгін біз сенімен дауласпаймыз ұяламыз дауласқанға бірақ ертең бір демократиялы заман орнайды бүкіл жер жүзіне сол кезде қытайдың қылмысын ашып жүрген азаматтарды қаралап жалалап жазған әрбір посттарың үшін жауап бересіңдер біз басқа ешкіммен дауласып жауласуға құқымыз жоқ біз тек қытайдың қылмысын ашушымыз соны естеріңді ұстаңдар қастер мен мұсақан ешкімнен бас тартқан жоқ қастер мен мұсақанға үшінші адвокат келсе болсын жарайды төртінші адвокат мен көмектесем десек жарайды оныншы адвокат болса да біз жарайды дейміз тек алып қасақ болды қастер мен мұсақанның атын атап соның тақырыбын көтеріп Facebook-қа бір пост жазған адамға біз мәңгі бақи қарыздармыз оның өмір бойы басымызға көтеріп екі дүниеде мерейі үстем болсын деп дұға жасаймыз Sonduktan biz yerde aynalayan Kazakların bir iki de boğulup, bağırlık susak diyor, kınkıl sultanıdır, derin toktatıp, tek kana Kazak üçüncü Sağ olunuzlar. Kürmet ben Seyircan